Мен бүгін інім Нұрасылда сабақта выпускной. Бүгін біз оқушылар сарайына барамыз. Қазір көрсетемін не алғанымызды. Мына жерде стульчик бар. Давай. Давай, давай. Мынандай ибраш деген қытайын білесіздер ғой, видеодағы. Ол мынандай мыналар суға суға жібереді да, содан кейін олар өздері шын сияқты жүзеді. Сосын мынау ініме мынандай күшті кітап түнде оқуға, міне. Суреттері жоқ, бірақ мындай.